Масленица мерекесінің дәстүрлі тағамы құймақ тұрғындарға таратылып, оны дайындаудың қыр-сыры таныстырылды. Ал славян этномәдени бірлестігінің өкілдері апта бойы құймақ пісіріп, туған туыстарға алғыс айтатындарын айтты. Прежде всего, всех хочется поздравить с Масленницей. Мен барлық тұрғындарды мерекемен құттықтаймын. Бұл мереке қысты шығарып салып, көктемді қарсы алатын уақыт. Масленица мерекесінде біздер құймақ пісіріп қонақтарға ұсынамыз. Қысты шығарып салып, көктемді қарсы алу өте керемет мереке. Бүгінгі ауа райы қарлы болса да көңіліміз көктемдей. Бұл мерекеде біздер ән айтып би билейміз. Менің мұсылман достарым өте көп. Олар да хабарласып, айтулы мерекемен құттықтап жатыр. Масленница мерекесі жылда ауқымды түрде аталып өтіледі. Елдегі орын алып жатқан жағдайға байланысты биылғы іс-шара көрмемен, концерттік қойылыммен шектелді. Карантиндік шектеулерге байланысты жылдағыдай спорт ойындары ойнатылмады. Ал қалалық ішкі саясат және жастар істері жөніндегі басқарма басшысы Мәди Манатбекұлы Масленница мерекесінің маңыздылығын айтты. Жаңағы бір Масленница бір бөлек мереке сияқты айтпауымыз керек. Неге? Бізде бүгін көрісу күні, амал күні. Қыстан амал шықтық, енді мал жан аман болсын, жақсылық болсын, алтай қыстан құрсауы, қар құрсауынан аман шықтық деген тілектермен адамдар көрісіп жатады ғой. Масленница тура сондай мереке. Қыспен қоштасады, көктеммен қауышады. Және бізде наурыз тойын мысалы үкіметтің шешімімен, президентіміздің жаңа ұсынысымен 10 күн тойлаймыз деп жатырмыз ғой. Ол жақсы ұсыныс. Масленница қай заманнан солай? Бір апта 7 күн тойланады. Бұл да бір ұқсастық. Сондықтан осыны бөле жармай, көрісу күнінде, масленницаны, наурыз тойында барлығын бірге тойлауымыз керек те. Бір жақсылығы сол, осы масленница мерекесі көрісу күні сияқты біздің наурыз тойының шымылдығын ашып берді да. Енді бір апта бойы осы тойланады. Шымкент қалалық славян этномәдени бірлестігінің төрайымы Наталья Романова Масленница мерекесі қаламызда жыл сайын сән салтанатымен ұйымдастырылатынын айтуда. Сондай-ақ бұл күні өкпелі адамдардың бірі-бірімен татуласып, жасаған қателіктері үшін кешірім сұрауға үндейді. Мен Шымкент қаласының тұрғындарын Масленница мерекесімен құттықтаймын. Біз бүгін алғаш рет бұл мерекені Орыс драма театрында атап өтіп жатырмыз. Бұл күні бір-бірімізге жылы лебіз білдіріп, кешірім сұраймыз. Славян ұлты бүгін құймақ пісіріп, бір-біріне ауыз тигізеді. Мұнда қолөнер бұйымдарының көрмесі де ұйымдастырылды. Дайындаған концерттік бағдарламамыз да бар. Айта өтейік, Масленница мерекесі апта бойы жалғасын таппақ. Осы орайда славян халқы бір-бірінің үйіне құймақ пісіріп алып келіп, көктемге аман-есен шығуымен құттықтайды. Нурлан Поизов, Антон Семенов, Сайта Санханов, Нар-Ньюс.